Қаратау ауданы Сайрам тұрғын алабында санитарлық талаптар қатаң бақылауда. Алаптағайын карантин талаптарын сақтай отырып, сауданы қыздыруда. Шымкент қалалық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің мамандары мониторинг жұмыстарын жалғастыруда. Бұл көше Сайрам тұрғын алабындағы күре жол, мұнда сауда орталықтар мен кәсіпкерлік нысандарды көптеп кездестіруге болады. Сондықтан бұлар орталықта кісі қарасы қалың, орталықтағы Нұрсайрам базары қайта іске қосылған. Нысан иесінің айтуынша залалсыздандыру жұмыстары күн тәртіпке енген. Бәрі орынларды отлично. Біз бір ай жұмыс істемедік, пинемеге болғаннан кейін жауап қойдық. Бізді Құдайға шүкір қазір бәрі жақсы. Мені көріп тұрыпсылар, базарлар бәрі нормальны, бәрі де маска тағылған, бәрі жұмысын ақтары япмыз. Сайрам тұрғын алабында 40 мыңнан астам халық бар. Оларға 162 азық-түлік дүкені мен 2 базар, 4 ірі сауда орталығы қызмет көрсетеді. Санитариялық дәрігерлер барлық кәсіпкерлік нысан иелеріне түсініктеме жұмыстарын жүргізген. Мамандар бұл жолы да қатаң тексеру жүргізді. Қазіргі таңда біздің Қаратау ауданы бойынша 425 әкімшілік құқық хаттамасы толтырылды. Соның ішінде 47-47-сі жеке кәсіпкерлерге салынды, қалғандары жеке тұлғаларға салынды. Осы карантин талаптарын сақтамай жұмыс жасап жатқан жаңағы бір емес бірнеше рет әкімшілік құқық хаттама толтырылған нысандар бар. Жаңа мерекелік іс-шара, Құдайы, беташар деген сияқты туған күн кештерін жасап жатқан нысандар бар. Ол нысандарға біздің өзіміздің қалалық прокуратура мен Қаратау ауданы және Қаратау ауданы әкімшілігіне хат жолданды. Яғни сол бірнеше рет қайта-қайта карантин талаптарын сақтамай жұмыс жасап ережені бұзып жатқандарға жабылу бойынша ұсыныс берілді. Ауа райы құбылып, күннің суытуы көптеген тұмауды қоздыратын кезең. Сондықтан санитар мамандар сақтық шараларына қатаң сақтауды ескертті. Аурудың алдын алуға бағытталған қарапайым тәртіп көптеген келеңсіз оқиғаның алдын алатынын назарда ұстағанымыз абзал. Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Рауан Тастанбеков, жаңалықтар.